әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Ерік Жолжақсынов, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі. Кімнің баласы деген кезде дейді ғой енді. Әлімбайдың баласымын. Мен енді мына Қали ақсақалдың баласымын. Анамыз марқұм Жазира, Әбіш қызы Жазира, әкеміз Жолжақсынұлы Қали мысалы. Еңбектері өте жоғары болды. Ауылды жерде сыйлы, құрметті. Анамыз марқұм 10 баланы дүниеге келді. Соның ішінде екі ұл, бір құрсақтан 10 бала болсақ, екі ұлымыз, бірі мен, екіншісі енді Досхан ағамыз, қалғандары енді қыз балалар. Иә, әкеміз болса, ол кісі енді кезінде кәдімгідей партияның қызметкері болған, колхоздың председателі болған, одан бара енді сол тылда қызмет еткен, өте бір қатал болды. Жалпы енді ұлдарға деген қаталдығы болды. Тәрбиесін алдым енді, жасыратын жоқ. Талай енді бала болғаннан кейін бұзықтықтар жасаймыз, таяқ та жедік. Малды жайлаймын мен. Қысты күні болса, мысалы, қар жауып жатады. 1.5 метр, 2 метр. Ауылда енді анау әлгі шатыр жоқ. Тоқалтам дейді ғой енді. Қар түседі. Үйдің тамының үстіне шығып қар тазалаймыз. Ауланы тазалаймыз. Малды жайлаймын, мен өзім, сол тірлік жасайтын мен өзім. Шөп шабады, отын дейді, отынды. Енді кәдімгі ауылдың тірлігі де. Ауылда жаңағы малдың астын тазалаймыз деген сияқты. Осының бәрі менің мойнымда болды, бала болсам да осының бәрін істеп жүрдім. Дей тұрған мен, әкеміз марқұм жаңағы аңшылығы бар, оған алып кетеді. Балық аулайтынымыз бар, оған алып кетеді. Осының бәрі тәрбие. Бүгінгі таңда әкемізге мысалы, рахметім менің, әдімгідей, әкемізге бір ауыз сөз, артық сөз айту ондай жоқ. Әкенің тек қана қабағына қарайтұғымыз. Әне әкең келе жатыр десе, шыбынның ызыңы ғана естіледі. Анамыз марқұм тек қана әне әкең келе жатыр. Қазір әкең айтам деп, мен ұл бала болғаннан кейін кішкене ары-бері еркелігімді білдіріп сөйтіп жатам. Сол кезде әкең келе жатыр деген бір ауыз сөзбен тоқтатады. Әкеміз марқұм домбыра тартады. Үйде енді қонақтар сөзіне керек ағыл тегіл. Қысты күні ылғи орыстар келіп атады. Өйткені мұз қатады, зайсан. Сол жерде әкеміздің достары көп болды, орыстар. Әкемізді Коля дейді, ана жақта жаңағы Ивана бар, нешеті Андрей бар, бәрі 5-6 мәшіммен келіп, үйде бізде топырлап жатады. Анамыз марқұм соларға тамақ пісіріп, сөйтіп жатады. Осы сол кісілердің сол кездегі өздерінің айқара көңілдерінің ашықтығы ғой. Солар мен қауышып, сыйлы құрметті ауылда да әкеміз домбыра тартып, қайсы бір дастархан болмасын, дастарханның басында мен ылғи алдында отырам. Мені сол жақсы көргендігі болар, бірақ осы әкемнің бір рет те мені бір бетінен сүйіп, менің бетімнен сүйіп бір еркелеткені жоқ болған емес. Ол кісі іштей жақсы көретін болар. Беттен сүйіп, бүгінгі күні енді мәпелеп жатады ғой. Ондай жоқ ол кісі. Енді анамызда ғана болды. Анамыз келіп сол құшақтап, бетімізден сүйіп, сондай аналық бір сезімдері. Бірақ ауылда қыруар жұмыстарды істедім. Қайық естім, әкеммен бірге балық қалып кетеді. 20-30 километр, қамыстың ішіне кіріп кетеді. Аңшылық жасап жаңа құс атады. Мені қамыстың ортасына қалдырып кетеді. Қамыстың сылдаған дауысы ғана желмен естіледі. Сонда қайықтың ішінде мені неге ортасына қалдырып кетеді де, өзі кетіп қалады сол қамыстың ішінде. Сонда 2-3 сағат жоқ болады да, мен сол қамыстың ішінде отырып, бір уақытта жылай бастаймын. 2-3 сағат отыру деген оңай емес қой. Сонда әкеміз келе жатады, иә кеңнің дейді да, сонда біз енді қазіргі заманның балалары қалай болады? Айналайын, осы еркелетіп,
о кісі де ондай жоқ болатын. Не болды? Деп, осы бір ауыз сөз, өй, әкең деп осыйтын, сонымен тыныш. Қайық есе. Сонда қараңыздар, бірінші, екінші, үшінші сынып, сонда қайық есем, 20-30 километр есем. Зайсаның жағасы. Үйткені барып сол, құсқа барады. Таңғы 5-тен оятып, қысты күні болсын, жазды күні болсын. Егер жазды күні мысалы ерте тұрмасаң, толқын болып кетеді. Сол ау салып тастаймызда ауды алып келеміз. Кішкентай кезім менсіз жүрмейді ол кісі. Мен есіп отырамын ғой. Ал ол кісі жаңағы бағдар беріп отырады. Қолында ұзын, кәдімгідей әлгі сүйеніш бар мынандай, сүйемелдеп отыратын. Сонымен бағдар беріп отырады. Сонымен толқында да жаңа ауды алып, осы іші толған балық қайықтың. Соны сыртқа шығарамыз. Бір қызығы, әкеміз сонда қайықпен жағаға шыққан кезде балықты мен анау қапқа салып, мен қалдырып екі қол артында кете береді. Сонда маған көмектесіп, анамның жоқ қой. Сол балықты қапқа салып, мен тыраштанып жаңағы төрт аяқтап келе жатам ғой. Құлап, маған неге көмектеспедің деп іштей жаңағы көз жас толған, неге маған қарамайсың дегенде ішімде бүкіл монолог жүріп атады. Бірақ әкеміз маған көмектеспейді. Соны енді мен кейін өзіме ойлап қарасам, әкемнің тәрбиесі бұл. Шынында да бір спартанский бір воспитание дейді орысша, тәрбие. Содан өткерді. Содан өттім мен. Мал қора бәрін тазаладым. Шөбі бар, қар бар, құсатуға апарады. Қайық есем, балыға олаймыз, осының бәрі мысалы өттім мен. Бұл енді тәрбие, сондықтан әкемізге бүгінгі таңға дейін, бүгінгі күнге дейін мен ауыр жұмыстан қорықпаймын. Мен өзім тіпті алып алып, қарды да керек болса, басқа да ауыр жұмыстарды, қыруар жұмыстарды өзім ешқандай қорықпаймын. Бұл енді сол әкеміздің тәрбиесі болар. Таяқты да жедім деген сияқты. Ал қыз балаларға ол кісі жұмсақ болатын. Ол кісі бір ауыз сөз айтпайды, қыздарға деп. Керісінше біз. Ағамызды да солай тәрбиеледі деген сияқты. Сондықтан әкеміз осындай адам болды. Анамыз енді қой аузынан шөп алмайды. Ол кісінің кәдімгідей алтын жұлдызы бар. Батыр ана. Сондықтан осы 10 баланы тәрбиелеп, дүниеге келіп, бүгінгі таңда енді апайларымыз дейміз, қарындасымыз жан жақта. Бірақ үлкен апаларым шейіт болып кетті. Мо дүниелік болып. Енді әкеміз де, анамыз да заман адамның енді әлгі тұз дәмі біткен уақыты болады ғой. Сондықтан енді ертерек кетті деп ойлаймыз. Бірақ бүгінгі таңда қасымызда жүрсе, біздің құштарлығымыз, сүйіспеншілігіміз енді ойлаймыз да, тек елес қой енді. Сондықтан енді мынау келе жатқан бүгінгі жастарға да айтар едім. Сол анамызды ана деп өздеріңді өсіріп тәрбиелеген, әкелеріңізді бүгінгі күннен бастап ертен әттеген ай дегендей бір өкінішке келмеу үшін аналарыңызды сыйлаңыздар, әкелеріңіздің тәрбиесін алыңыздар. Бүгінгі заман кішкене оғы өзге қарағанда басқадай болып кетті. Мүмкін мынау шеделмен тереземіз Европаға ашылғаннан кейін бе, кейбір іштегі бір сыйластығымыз, тәрбиеміз деген сияқты оқшаулау болып, мынау шетелге құсаңқырап, соларға меңзеп деген сияқты. Бірақ біз қазақ болғаннан кейін осы бір мұсылмандық дейік, осы ішімізде бір тәубемізді айтатындай Аллаға деген бір құлшылық дейміз бе, сенеміз ғой Аллаға. Аллаға бәріміз сенеміз. Бір Алла сондықтан осы тәрбие анамызға, әкемізге деген сүйіспеншілігіміз, сол кісілерге деген құрметіміз әрқашанда болу керек. Ағамыздың, Досхан ағамыздың түсірген Құнанбай киносын қарасақ, анау соңғы бітер кезінде Құнанбай Абайды алып келіп, оқытқаны бар, Құраны бар мысалы. Әжесінің басында оқытады ғой, апасына қарап отырып. Сол кезде баланың, Абайдың зергерлігі,
Құранды оқығандығы, соған қарап құнанбай іштей өзі риза болып. Бұл тәрбие ғой. Сол кездегі мысалы баланың сондайға жеткендігі, ана мешітті көрсетіп, мешітті аңсап мысалы. Баланы сол мешітке жіберіп, ары қарай. Бұл да мысалы сол бір кезіндегі әкемнің мені тәрбиелеген кезіндегі ұқсайтын сияқты. Соны мен қарап отырып, кейде әкемді елестетемін. Осындай мінекей. Сол кісілердің бізге тәрбие бергендігі. Сөйтіп мінекей бәрін оқытып, Алматыға жіберді, Қызылордаға жіберді, сөйтіп 8 қыз, 2 ұлды өсірді. Ол кезде радио ғана бар, біздің ауылда. Содан енді әкеміз жаңағы радионы тыңдайды. Радионы тыңдап, бүкіл ақсақалдар біздің есіктің алдына келеді. Ожар ақсақал, Қожақан ақсақал, сол кісілер бала кезімдегі әлі есімде. Міне, Ожар ақсақал, Қожақан ақсақал, кәдімгі сақалдары бар, саптама етік. Сол әкем марқұм сол жерде жаңағы полизанятие дейміз ғой енді. Саясат туралы әңгіме ұрбатады. Мына не болып жатыр әлемде? Өйткені ана радионы жібермейтін. Енді ауылда солай ғой. Уақытты салып қояды. Сонымен сол радионы ұратын. Бүкіл ақпаратты ауылдың ақсақалдары біздің есіктің алдында қатарласып отыр, сол әлі есімде. Намазды оқиды, Құранды білетіндер білдіртті оқиды. Бүгін енді ашық қой бәрі. Медресемізді, біздің тәуелсіздігіміз мінекей. Осыншама еліміздің кәдімгідей боданнан босатылып, өзімізше өмір сүріп жатырмыз. Өз еркімізбен тәуелсіз өмір сүріп жатырмыз. Қаншама мешіттер салынып жатыр міне. Бұның бәрі бүгінгі таңда сол бұл кездерімізді жаңғыртуға әкелген. Медресені айтсақ та, мешітті айтсақ та мысалы. Ата-бабаларымыздың көзі. Қазір не болып жатыр әлемде? Қазақстанымыздың өзінде анаға деген сый құрмет. Қайдағының бәрін естиміз де. Бұл не деген қаталдық? Әкеге деген сөз сөйлеу, әкеге деген. Бұл деген ол кезде өліммен тең. Тіпті ол кезде біз кеңестер заманында ұстазды көрсек, төбемізді көрсетпей қашатұғымыз. Ұстаз келе жатыр деп. А бүгінгі таңда қалай? Бұл да бір салыстырма. Бүгінгі жастардың бүгінгі үлкендермен сөйлесуі қалай? Тіпті анау автобустың ішінде келе жатып, біз атып тұрып, есіктен кіріп келсе атып тұрып, отыру деген жоқ. Мен енді өзім мектепте оқыдым ғой Алматыда. Автобуспен жүрдік. Сонда отырмаймыз. Өйткені біз білеміз, қазір бәрі отырса, үлкен кісілерге де тұрамыз. Есік ашылып кіріп келесе атып тұрып кетіп қалатынбыз. Бүгін қандай? Салыстырма көп та. Сондықтан біз әкенің қадірін білдік, ананың қадірін білдік. Баланың ақылды болуы ол ортаға да байланысты. Ол бала шетте жүреді, басқа бір ортада жүреді. Бірақ ол жерде мысалы өзінің ортасында басқадай болуы мүмкін. Бірақ үйдегі ортада кәдімгі тәрбиелік мәні бар. Ортада өскеннен кейін ол басқадай. Жамашылыққа баруы мүмкін емес. Өйткені түйсік бар да. Қайсы бір баланы алмасақ та ертең ата-анасын ойлау керек. Сондықтан да мен ойлаймын, бәрібір біз қайдан қалай не оқып шықсақ та ата-анамыздың тәрбиесін алып, сол кісілердің өмірге деген сүйіспеншілігі, тазалықтары, ең бастысы міне тазалықтары. Сол мінекей әлі күнге дейін біздің бойымызда, біздің жүрегімізде осыны біз аңсап, балаларымызға айтамыз. Шетелде жүрсе де, қайда жүрсе де, осы бір жүректеріңде сол бір сезім қалмасын, жоғалмасын.